Негізінде мемлекеттің жеке секторы мен кәсіби бірлестіктерінің әріптестік механизмдері болатын әлеуметтік еңбек қарым-қатынасының тиімді моделін құру маңызды. Қазақстан Республикасының президенті Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев. Елбасының әрбір қазақстандықтың алдында осы екі талап қойылады. Ол енді сапалы білім, сонымен қатар лайықты жұмыс. Осыған орай біздің министрліктің алдында ең басты талап, ол енді елбасының былтырғы жолдауына байланысты қабылданған жұмыспен қамту 2020 жылға дейін арналған бағдарлама. Еңбек ақыны көтеру, жұмыс сапасы мен қауіпсіздігін жолға қою, әлеуметтік тепе-теңдік, экономикалық және әлеуметтік салаларда жаһандық жаңғырту жоспарларын құру қазіргі кезде мол қаражатпен қатар еңбек қатынастарына деген жаңаша көзқарастарды қажет етеді. Кейінгі жылдар мұғдарында әлемді шарпыған дағдарыс еңбек қатынастарындағы қым-қиғаш қайшылықтарды тудырды. Бұл мәселе тек қазақ еліне тиесілі дүние емес. Бажайлап қарайтын болсақ, қаржылық дағдарыс аузы алты қарыс алпауыт елдерінде есін шығарды. Кәсіпорындардағы наразылық былай тұрсын, тұтас мемлекеттер ереуілдеген алмағайып ғасырға тап болғанымызды еріксіз мойындайды екенсің. Осы жайттарды ескере келе, Қазақстан мемлекеті еңбек қатынастарын құқықтық тұрғыда жаңғырта отырып, туындаған қайшылықтарды реттеу мәселесін күн тәртібіндегі бірінші мәселе деп таныды. Негізгі түйткіл халықтың құқықтық мәдениетін қалыптастыру. 21-ші ғасырда мемлекетіміздің дамуы мен көркеюі әрбір қазақстандықтың құқықтық мәдениетінің деңгейіне байланысты. Если мы хотим на самом деле чего-то добиться, то мы должны шын мәнісінде бір нәрсеге қол жеткізу үшін өзімізге жүктелген міндеттерді бірігіп атқарып, сондай-ақ ережелерді сақтауымыз керек. Әйтпесе елімізде әр адам дегенін істеп жүреді. Шағын және орта бизнестің ұжымында кішігірім даулар ғана орын алады. Оның бәрі жұмыс берушінің кесірінен. Мәселен, жалақысын бермейді, демалысқа уақытында жібермейді. Осындай келеңсіздіктер жиі кездеседі. Сондықтан әр мекеменің басшылығына еңбек кодексін білу міндет. Әлбетте жұмыс берушімен қатынас еңбек келісім шарты арқылы жүзеге асатыны белгілі. Жұмысқа қабылданған азаматтар әдетте осы келісім шарт негізінде мемлекет тарапынан белгілі бір тәртіпті талап ететін заңдық нормаларға жауапкершілік алатынын ескере бермейді. Қазақстан Республикасы Еңбек кодексінде 28-ші бабына сәйкес еңбек шарты мынандай мазмұнмен қамтылуы тиіс. Белгілі бір мамандық, біліктілік немесе лауазым бойынша жұмысы, жұмыстың атқарылатын орны, жұмыс уақыты мен тынығу уақытының режимі, еңбекке ақы төлеу мөлшері мен өзге де шарттары. Егер жұмыс ауыр жұмыстарға жататын болса және зиянды не қауіпті жағдайларда орындалатын болса, еңбек жағдайларының сипаттамасы, кепілдіктер мен жеңілдіктер, қызметтердің құқықтары мен міндеттері, жұмыс берушінің құқығы мен міндеттері, еңбек шартын өзгерту мен тоқтату тәртібі, кепілдіктер мен өтемақы төлемдері, оларды төлеу тәртібі, сақтандыру жөніндегі талаптар, тараптардың жауапкершілігі. Договор, это еще раз скажу, это свидетельство. Келісімшарт бұл жұмыскердің куәлігі. Онсыз жұмыс істеуге болмайды. Бұл құжат арқылы адам жұмыс беруші тарапынан жасалған заңсыз қылықтардан қорғалады. Аталған құжатқа мұқият оқығаннан кейін ғана қол қою керек. Жұмыскерде келісімшарттың көшірмесі міндетті түрде сақталуы керек.